Баха, сен планшетің істеп тұр ма? Иә, істеп тұр. Не болды? Кеше памерттегі жаңа ойындар жүктеліп еді, соны көшіру керек. Біздің үйде ғаламтор бар. Егер көшіру керек болса, кешке кел. Анам жібермейді. Онда мен ертең сабаққа Wi-Fi алып келейін. Сол жерде ойындар жазып аламыз. Есіч, айтпесе менде ойындарым бәрі ескі. Жарайды, сен қандай ойындар ойнап жүрсің? GTA, Ферма. Ой, сен әлі жас балалардың ойын ойнап жүрсің ғой. Одан да Counter Strike ойнайсың ба? Айттым саған, үйдегі ғаламторды да, компьютерді де ажыратып тастап. Қиын болған екен. Компьютерсіз қалай шыдап жүрсің? Мен тек қана ұялы телефондағы ойындармен ғана қалдым. Жақсы, мен кеттім. Жарайды. Сұмдық біздің елге де келіп жетіпдеш. Дереу бір шара қолдану керек. Балам, бәрі дұрыс ба? Соңғы кездері тұйықталып бара жатырсың ғой. Бәрі дұрыс. Сыныбында ешкім ренжітіп жүрген жоқ па сені? Ой, қайда жоқтатпаңызшы. Бәрі дұрыс дедің ғой сізге. Физика мен химия пәндерінен бағаларыңды түзедің бе? Домбыра үйірмесіне де жап-жақсы барып жүредің, оны да қойдың. Ұнамайды маған. Не ұнамай? Домбыра ма? Жоқ, физика, химия деген қиын пәндер. Ойбай, өнді саған ұнамайды екен деп, мектеп бағдарламасын алып тастамайды ол пәндерді. Балам, сабақты жақсы оқығаның өзіңе керек, маған емес. Мен қазір жұмысқа кетем. Жұлдыз тәтең ауырып қапты. Соның орнына шығам. Бүгін тағы кеш келем. Сен оға дейін үйде бол. Тамағыңды жасап, тоңазытқышқа салып кеттім. Кейін соны ыстып ішерей ма? Жарайды. Бақыт, мен қазір жұмысқа кетем. Кешке дейін компьютерді шұқылап отырма. Жаман сайттарға кірме, ұқтың ба? Жарайды, анашым, жарайды. Қанша мәрет қайталай бересіз? Кішкентай бала емеспін ғой. Балам ау. Сен мен үшін әлі де кішкентайсың, сәбисің. Сенің бір нәрсеге ұрынып қалғанды қаламай. Мен кеткен соң есікті құлттап ал. Жарай ма? Жарайды. Көрдің ба? Бұлар енді біздің балаларымыз өтіпті. Ия, қарап шықтым. Сұмдық екен мұналар. Сұмдық не? Масқара ғой мұнау. Қалай ғана жас өспірімдерді өлімге итермелейді екен, ә?
Архат, мыналардың түбін қазу керек. Балалар қармағына бірілінсе, мыналарын қоймайды. Иә, мен сені сол үшін шақырдым. Қалай болмасын, мына топтың модераторының деректерін табу керек. Жарайды, тырысып көрейін. Тырысып көрейін не? Кірісу керек. Уақыт жоқ бізде. Әйтпесе балдардың өміріне қауіп төніп тұр. Қараш мен. Жарайды, іске кірісейік онда. Иә, Нұржан. Әлеуметтік желідегі парақшаны бұзсаң да, бір амалын тап. Бізге ең маңыздысы балалардың қауіпсіздігі. Ұрыста тұрыс жоқ деген. Ертерек қимылдайық онда. Иә, дұрыс айтасың. Бірігіп жұмыла кірсек. Қара, көрдің бе? Мына сайтта. Алло, Жанар Садыққызы, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Иә, мен бақыттың анасымын ғой. Иә, сол үй жұмыс деп, баланың тәрбиесіне, сабағына мүлде қарамай кеттік емес бе? Жанар Садыққызы, сізден сұрайын дегенім, бақыт кейінгі кезде тұйықталып барады. Үйден шықпайтын болды. Аңдығаны компьютер. Күндіз-түні ғаламторда отырады. Иә, өзім де содан қорқам. Ғаламтор кері әсерін тигізіп жатырма деп ойлайын. Ашылып ештеңе де айтпайды. Бұрын түрлі үйірмелерге қатысушы еді. Спортпен айналысқан жақсы көретін. Қазір мүлде қойды бәрін. Иә. Сол ғаламтор кері әсерін беріп жатырма деп қорқам. Жанар Садыққызы, бақты сізге алып келсем, бола ма? Қай кезде бос боласыз? Осы сенбіде, сағат 2-де. Түсіндім. Міндет түрде алып келем. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Әрбір бала отбасында Қазақстан Республикасының Конституциясында, Қазақстан Республикасындағы балалардың құқықтары туралы заңында және Қазақстан Республикасының басқа да заңдарында белгіленген жеке мүліктік емес және мүліктік құқықтарға ие. Бұл құқықтардың барлығы балалардың мүдделерін қорғауды көздейді. Енді баланың тәрбиесіне қатысты заңдылықтарға тоқталайық. Қазақстан Республикасындағы балалардың құқықтары туралы заңының 21-ші бабына сай баланың мүдделеріне қайшы келетін жағдайларда қоспағанда, әрбір баланың отбасында өмір сүруге және тәрбиеленуге құқығы, өзінің ата-анасын және басқа да жақын туыстарын білуге құқығы,
олардың қамқорлығы мен тәрбиесін алуға құқығы бар. Нұржан, не болды? Мен жаңадан парақша ашып, мыналардың топтарына тіркелдім. Жарайсың? Ары қарай не болады? Енді бұларды сендіру үшін мен түрлі суреттер салуым керек. Балалар ойнайтын ойындар көшіріп алайын. Әбден көздері жетсін. Ай, бәрекелді. Дұрыс, сөйт. Бірақ хат жазушы болма. Неге? Енді сен жаңадан топқа қосылдың ғой. Бірінші оп сұрақ қоятын болсам, сезіктен қолым мүмкін. Дұрыс айтасың, Архат. Әбден сенің негір бал. Сосын саған өздері тапсырма беретін болады. Жарайсың. Жақсы. Архат, көк кетіміз қармаққа әлінді. Хат жазымы? Иә, ойынға қатысасын ба деп жатыр. Ал енді кірістік. Қандай тапсырма береді екен, көрейік. Бұларды қармаққа әлеміз деп жүріп, өзіміз тұзаққа түсіп қалмай қарайық. Саспа, досым. Өзіміз тұзаққа түсіруіміз керек. Сөйтпесек болмайын деп тұр. Досым, біздің үйімді қоғамдық қауіпсіздік кеңесі бекер айтпаса керек. Біздің мақсатымыз қоғамдағы зиянды элементтерден тазарту. Қане? Құдайым-ау, онысы несі? Балам-ау, не қылғаным мұнау?
Мынау не сұмдық. Алло? Я тыңдап тұрмын. Я. Қоғамдық қауіпсіздік кеңесі ұйымының жетекшісімін. Айтай беріңіз. Балаңыздың қолында сурет бар ма? Балықтың емес, киттің суреті. Түсінікті. Анар ханым, балаңыздың аты жөнін және туған күнін. Я, бұл өте маңызды. Анар ханым, біз бұл мәселе бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Я. Сізге рахмет. Жақын арада модераторларды қолға түсіреміз. Балалардың қауіпсіздігі үшін бірге жұмыс жасайық. Мен сіздің номеріңізді жазып алдым. Хабарласып тұрамын. Жарайды. Сау болыңыз. Балам, сенде бәрі жақсым өзі? Айттың ғой сізге бәрі дұрыс деп. Маған ештеңе айтқың келмей ме? Не айтайын? Бәрі қалпынша? Балам, ана қолыңдағы не? Анашым. Сіз жаман ойлап қалмаңыз. Біз мектепте балалармен өзара бәстесіп, сурет саламыз деп келістік. Қолдарыңа инемен сурет саламыз деп бәстестіңдер ме? Иә, қызық болсын деп. Сәбет білегіне құстың суретін салатын болды. Темірлан қасқырдың суретін. Ал мен балықтың суретін саламын деп келістік. Абайлаш әйтеуір. Бірденеге ұрынып қалып жүрмеш. Анашым, еш алаңдамаңыз. Ана ғаламторда неше түрлі сұмдық бар. Иіріміне түсіп қалсаң шыға алмай қалма. Жақсы, анашым. Ғаламторда тек сабағымды жетілдіру үшін ғана қолданамын. Сөйтші, құлыма. Сенің болашағың үшін алаңдаймын. Тек сен үшін өмір сүріп жүрген жоқ ма? Жарайды, мен жұмысқа кеттім. Сабақтан келген соң үйде бол. Уақыты бар болса, сәбетті де ертіп әкел. Жақсы, анашым. Абай болшы құлыным.
Нұржан, қалайсың? Жақсы, шүкір. Сенің хатыңды оқи сала құстай ұштым. Дұрыс, ерте келгенің жақсы болды. Қандай жаңалықтарың бар? Кеше бір әйел хабарласты. Айтуынша, баласы кәмпірдің алдынан шықпайды деді. Тағы да қолына ойып тұрып инемен киттің суретін салды. Олар өздерінің арам ойларын қазірден іске асыра бастаған деш. Иә, солай сияқты. Инстаграмдағы парақшаларын қарап шықтым. Ешқандай елік таппадым. Ол баланың аты жөні белгілі болды ма? Иә. Кешегі хабарласқан әйелдің айтуы бойынша жазып алдым. Бақыт бұлардың тапсырмаларын бұлжытпай орындай бастаған екен ғой. Иә. Ол кеше қолына сурет салған болса, демек бүгін тағы да басқа тапсырмаларын орындап жүр. Ендеше ертерек іске кіріспесек кеш қалатын сияқтымыз. Сен құқық қорғау органдарына хабарластың ба, Архат? Жоқ. Алдымен ойынды ұйымдастырушылар жайлы толық мәліметті қолға түсірейік. Содан кейін полиция қызметкерлеріне хабарласамыз. Жақсы. Мен бұл баланың аты жөні арқылы әлеуметтік желідегі парақшаларын тексеріп, кіммен қалай хат алмасқанын анықтап алайын, ары қарай өз өзімен белгілі болады. Жарайды, іске кіріс. Жақсы. Сен әлі ойындасың ғой. Қала шетіндегі ескі бейітке бар. Реверстен оңға бұрылып, бірінші мазарға кіресің. Сол жерде саған келесі тапсырма жасырылған. Мазардың ішінде тұрып фотоға түсте, оны инстаға жүкте. Біз сенің анаңның қайда жұмыс істейтінін білеміз. Егер осы тапсырманы орындамасаң, анаңды өлтіріп кетеміз. Тезірек қимылда, уақыт аз, күтеміз.
43 06 20 03 достық. Бұл тағы қанды тапсырма. Кәмелетке толмаған жас өспірімді өлімге итермелеу, оны жеке мақсатқа пайдалану, денсаулығына зиян келтіру, заңмен қудаланатын қылмыстық іс. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 105-ші бабы өзін өзі өлтіруге дейін жеткізу, 3-ші тармағына сай кәмелетке толмаған адамға қатысты жасалған іс-әрекеттер қылмыстық жауаптылыққа тартылып, 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Нұржан, сен олардың парақшасын бұзып, бақытпен сөйлесіп отырғаныңа сенімсің бе? Әрине сенімдім, 100%. Сен одан да тезірек полицияға хабарлас. Иә. Тезірек полицияға хабарламасақ, олар орнын өзгертіп жіберуі мүмкін. Иә, дұрыс айтасың. Ай, балақай, құдай сақтап қалды сені қайта. Е, бақыт, оның бәрі анаңның арқасы. Егер бізге ертерек хабарласып бағанда, біз сені құтқарып алмайтын едік. Отыным, не ойладың, айтшы, не ойладың? Бізде бәрі жақсы, түсіп келе жатырмыз. Кеттік.